Солтүстік Қазақстан облысындағы сайлау шарықтау шегіне жетті. Қазір негізінен күні бойы қол тимеген қала тұрғындары дауыс беріп жатыр. Саяси науқан барысын бізбен тікелей байланысқа шыққалы тұрған меншікті тілшіміз Айдарбек Айтмұхамбетұлы да бақылап отыр. Айдарбек, сөз кезегі өзіңізде. Қайырлы кеш ғалым. Арма-ағайын, я тойдың боларынан боладысы қызық демекші, саяси аламанда өз мәресіне жетуге жақын. Қазіргі уақытта солтүстік қазақстандық сайлаушылардың басым көпшілігі өздерінің азаматтық борыштарын жасап үлгерген. Бұған күні бойы жауған жаңбырда кедергі келтірген жоқ, ал бір сағаттан кейін учаскелер жабылып, жәшіктер ашылып, дауыс санағы басталады. Бүгін Петропавлда 90 дауыс беру орны жұмыс істеп тұр. Қала бойынша 146 мыңнан астам сайлаушы тіркелген. Өз таңдауын жасағандардың бірі Еркебұлан Аманжолов, зағиптар ұйымының төрағасы, саяси науқан жайлы былай дейді. Бүгін өзі отбасымен бірге осында келіп сайлауға болашағымыз үшін сайладық. Таң атпай ерте жастардың өздері көп болды осында. Сол жастар міне ол болашақ дүниесін ойлап келіп жатыр осында. Оның ішінде ақсақал аталарымыз, әжелеріміз бүгін келіп жатыр. Сондықтан мынау болашағымыз ойлаймын арғалай осылай жақсы болады деп. Айта кетейін, саяси науқаннан емдеу мекемелерінде жатқан науқастармен жүріп тұруы қиын адамдарда қалыс қалмады. Олар өз бюллетендерін жылжымалы жәшіктерге салды. Мендегі бар ақпар осы, ғалым. Рахмет, әріптес. Құрметті көрермен, естеріңізге сала кетейін, солтүстік Қазақстан облысы Петропавл қаласынан біздің студиямен тікелей байланысқа шыққан әріптесіміз Айдарбек Айтмұхамбетұлы болатын.